Самырқ қазына ұлттық әләуқат қоры өткен жылды табыспен аяқтады бүгін қордың басқарма төрағасын қабылдаған мемлекет басшысы нұрсұлтан назарбаев оның жұмысына осындай баға берді атап айтқанда акционерлік қоғамның барлық компанияларының кірістері артқан басқару қызметі де оңтайландырылған сондай ақ есімов президентке қор активтерін жекешелендіру бойынша есеп берді қазақтелеком және эйр астана компанияларын IPO-ға шығару жөніндегі және сар газ құбырын қаржыландыруға қатысты жоспарларын баяндады